жаһаннан бірер ақпар Жапонияна қымбатшылық жайлады елдің ішкі және коммуникация министрлігі токионың 23 ауданда баға үш жарым пайызға өскенін хабарлады жыл басынан бері 14.000-нан астам тауар артқан осы барлық супермаркеттер азық түлік бағасын көтерген қымбатшылық қызмет көрсету саласына кері әсерн тигізіп жатыр аквариумдар мен хайуанаттар бада билет бағасын аспандатып жіберді